адаммен бірге мен де коньки тебу рәсімінің ашылу салтанатына келдім. Бірақ мен аздап коньки тебуді ұмытып қаппын, сондықтан өзімді құлап қалудан қорғау үшін мынандай аюды алып алдым. Бұл жерде бір мезетте 3000-4000 адам коньки теуіп жүре алады. Медеу мұз айдынының жаңа маусымының салтанатты рәсімі мәнерлеп сырғанаушылардың өнер көрсетуімен басталды. Кейін ерекше көзге түскендерге сыйлықтар берілді. Осы жылы біз 15-ші қараша кішкене кешірек ашылдық. Осы күннің қатты жылып кетуі себебінен жұмыс күндері 2000-3000 адам, ал демалыс күндері 11-12000 адам бүгін дайынбыз. Шараның ашылу салтанатын әсіресе жастар жағы асыға күткендей. Адамдар демалғысы келеді, демалуға да келеді. Сөйтіп, өздерінің демалыс күндерін сөйтіп өткізеді. Көңілді және әсерлі қалады. Пайдалы, пайдалы. Өткені таза ауа, мына жерде енді ауа райы күшті. Ағаммен, кешкімен. 1972 жылы ашылған Медеу мұз айдыны келушілерге кенде емес. Бір жылда 400 мың адамды қарсы алады. Соңғы уақытта тіпті бұл көрсеткіш өсе түспесе кеміген жоқ. Сондықтан жалға беретін конькилердің саны екі есе артқан. Бізге осындай конькилердің 3 мың данасы келді Италиядан. Және бұл ерлерге арналған түрі. 3 түрінен бар бізге, әйелдерге және балаларға. Ерлер алған коньки өте ыңғайлы, жаңа, аяққа ыңғайлы тұрады. Және айдаған кезде, шүкір, жақсы айдалынады. Және де әйелдерге арналған түрі өзінің тежеуіші болады. Аяққа ыңғайлы тұрады тоже. Еще жып-жылы. Ал балаларға арналған түрінен бізге осындай конькилер бар. Өлшемдері өзгереді вот мына жерден. Аха. Егер балаларыңыз коньки айдай алмайтын болса, мынандай аяққа киіп алатын бар, аяқ киімнің сыртынан өте ыңғайлы. Бұрын 5,5 мыңдай болатын, жаңағы екі жаңадан келген жалға беру пунктінің қосылуымен конькилердің саны 12 мыңға дейін ұлғайды. Кешен күн сайын жұмыс істейді. Жұмыс уақыты таңғы сағат 10-нан түнгі 12-ге дейін жалғасады.